суретшінің сарқылмас шабыт көзі Алатаудың етегінде орналасқан көрікті Алматы қаласы. 60-қа жуық кескіндемелік және графикалық жұмыстар топтастырылған бұл Алексей Уткиннің Алмалы қала Алматының мың жылдығына арнаған «Алматы менің махаббатым» атты жеке көрмесі. Алексей Уткин 1949 жылы Алтай жерінде дүниеге келген. Алматыға үйші көшіп келгендіктен балалық шағы осы қалада өтеді. Алексей Уткин шығармашылығы өзінде портрет, пейзаж жанрында өзін сынап көрді. Дегенмен ол үшін қала пейзажы өте жақын болды. Көрме суретшінің жанына жақын көзіне ыстық көше қылыстары, кең даңғылдары мен тыныш көшелері, театрлары, су бұрқақтары, сүйікті қаласының көріністері бейнеленген махаббат қаласы, қала ноктюрна, бульвар, көпір арық, Алматының сұлбасы, көктем тынысы және тағы да басқа зор шабыт пен сырға толы жұмыстармен ерекшеленеді. Суретшінің шығармашылық жолын бастау барысында алғашқы туындыларының реалистік жұмыстар кездесетін болса, кейіннен импрессионизмдік стильдерді байқауға болады. Ал шығармашылық жолының хронологиялық даму барысында осы соңғы жұмыстарында абстракциялық графикалық композицияларды байқауға болады. Суретшінің керемет картиналарын тамашалай отырып, кез келген жанның алып шаһарға деген махаббатының артатыны сөзсіз. Салынған әрбір пейзаждан Алматының адамға әсері мен қым-қуат тірлігін, жыл мезгілдерінің таң тамаша бояуларын, шуақты және жауынды күндерін, ымырт түскен шақтарын көре аласыз. Мың жылдық тарихы бар қаланың бірегей сәулетті ғимараттары, Сталин заманының кірпіштен салынған неоклассикасын, 70-80 жылдардағы кеңестік бетон модернизмін және ең заманауи зәулім ғимараттарды көрсете білген.